Бүкіл әлемдік тәжірибе көрсеткендей, соңғы жылдары туризм біздің елде де табысты саланың біріне айналып келеді. Туризмді дамыту жеке кәсіпкерлер үшін де, жергілікті бюджет үшін де тиімді. Каспий теңізі және Еділ жайық өзендерінің жағалауында орналасқан Атырау облысы туризмді дамыта алса, одан түсер табыс мол болары анық. Өйткені соңғы жылдары ашылған демалыс аймақтары қазір де аз да болса пайдасын бере бастады. Еділ мен жайықтың Каспийге құяр атырабының табиғаты аса көрікті болғандықтан туристерді қызықтырар мекендер жеткілікті. Оның үстіне Ресеймен шекаралас жатқандықтан көрші елден келушілер де көп. Аң мен құс, балыққа толы өзен сағалары кімді болса да өзіне тартып тұрады. Мысалы, Құрманғазы ауданындағы жергілікті кәсіпкерлер соңғы жылдары бірнеше шағын демалыс орындарын салған болатын. Мұнда негізгі демалыс маусымы балықшылар мен аңшылар үшін көктем мен күз айларында қызады. Сезонға дайындық жүріп жатыр қазір. Іште реттеу жұмыстары. Қайықтарымыздың моторларымызға қарап әзірлікке сол сезон келет қонақтар. 2 күнге, 3 күнге Россиядан болсын, Қазақстаннан болсын, өзінің қалаған жерлер келген клиенттер келіп демалады. Дегенмен отандық демалыс аймақтары тым аздау. Мамандар әкімшілікпен бірлесіп, облыс аумағындағы туристік нысанға айналдыруға болатын орындарды есепке алып, бас жоспарын жасап шыққан. Біздер іс-шаралар жоспарын аяқтадық. Қай ауданда туризмнің қандай түрін дамытуға болатыны толықтай анықталып, этнографиялық, экологиялық, экстремалдық, тарихи, мәдени туризмдерді ішкі туризмнің дамытуға үлкен әсерін тигізетіні толықтай сараптама жасалды және сол іске асырылады деп ойлаймын. Тағы бір кем дүние отандық туристік базаларға жарнама жағы жетіспей тұр. Тіпті кейбірін тек аңшылар мен балықшылардың азғана шоғыры біледі. Ал бұлардың қонақ күтер мүмкіндіктері әлдеқайда жоғары. Орман іші мен өзен, теңіз жағалауы экологиялық туризмге де таптырмайтын аймақ. Сондықтан туризм саласына жете мән беріліп, жағдай жасалса, кәсіпкерге де, бюджетке де пайдасын тигізеді дейді туристік ұйым сарапшылары. Атырау облысынан Бекен Әлирахым, Амантай Мәтенов.